Amin. Көп нәрсе айтқым келіп тұр деп та. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Құрметті мейірімді жандар. Аллаһқа сансыз шүкірлер болсын. Міне бүгін қасиетті жұма күндеміз. Есіңізде болса, одан бір апта бұрын Мақсат есімді ағамызды сіздерге көрсеткен едік. Ол кісінің жағдайы жайлы айтып өткен едік. Күйім жазылып кетсе, басқа арманым жоқ еді. Міне Аллаһқа сансыз шүкірлер болсын. Бүгін бір апта ішінде сіздердей мейірімді адамдармен біргелікті біз әлхамдулилла алдымызға қойған мақсатымызға жетіп, міне ол кісілерге жаңа үйінде тұрмыз. Кімді ісіме жоқсың штыргу Бойым бой көш пресс. Иншалла, әлбетте сіздер білесіздер, ол әрбір отбасымыз шығарған кезімізде ол кісілер бұл үйлерден хабар болмайды. Қазір біз иншалла шүкір балдармен бірге барып ол кісілерді жаңа үйіне алып келеміз. Әлхамду, өзіңіз қалайсыз? Әр жағдай жақсы ма? Денсаулық жақсы ма? Қареке, Алла разы болсын. Мен өткенде айтқандай, Аллах тағала шын ықыласпен пендем дұға қылатын болса, мен қабыл қылам, қайтаруға ұяламын дейді. Сол себепті біздің шын ықыласпен көрермендеріміз, бүткіл мұсылман халқы сіз үшін дұға жасадық. Аллах тағала дұаларыңызды қабыл етті. Бұдан кейін де қабыл етеді. Қазір енді сіздің бұдан былай тек қана жақсы күндеріңіз куәсі болу үшін біз жолға аттанайық иншалла. Nuk je i haruar Një zemër të pret Do shtë kjo Әрине, біз жоғарыда айтқандай, Аллах тағала шын ықыласпен істелген дұғаны қайтармайды деген уәдесі бар. Мақсат бауырымыз үшін барлығымыз көпшілік болып дұға жасадық. Сол ініміз бауырымыз қаншама жылдар жастарға Аллаһты танытып, Құран оқытып, қаншама шәкірттер шығарды. Бірақ бүгінгі таңда біраз қиналып қалғандығы себепті біз барлығымыз бұл кісінің хақысына дұға жасадық. Біреулердің үйінде квартирада жүру бұларға өте қатты әсер етті. Мына кішкентай қыздарды, балдарды оқуына, өміріне бәрін әсер еткен уақыттың болды. Бірақ енді Аллаға шүкірлер жасаймыз. Мына бүгін Мақсат бауырымыздың, келініміздің істеген дұғаларын Аллах тағала қабыл етіп, біз көпшілік болып істеген дұғаларымызды Аллах қабыл етіп, бүгін Мақсат қарекемізге мына жаңа үй құтты болсын. Алла разы болсын. Мінекей, бұл енді сіздердің үйіңіздер. Квартирада жүрмейсіздер иншалла, Құда қаласа. Осы жігіттердің хақтарына барлық сіздер үшін қол жәрдем қолын созғандарға өзіңіз жақсылап бір дұға жасап қоясыз намаздарда. Келін, мына кішкентай сыйлықтарымызды Әнеке, алыңыздар. Мектеп оқу құралдары. Басқа бір өлім жайлы көп-көп жақсы кітаптар. Мына ислам жан үйі дегенді өзіңізге жеке құдаңызға оқып, атыңызға дұға қыласыз да қаласыз. Осы үйлерде намаз оқылып, дұға қылынып, Құран оқылатын үйлер болсын. Бақыт үйлер болсын. Мына балдар өсіп Құда қаласа ертең қайри хафиз болсын, қыздарымыз хафиз болсын. Иншалла, соның тойларына келін Алла тағала осы жамағатымызға баршамызға Алла нәсіп етсін иншалла. Шүкір қорына Алла разы болсын, осы көмектесіп жатқан ағаларыма Алла разы болсын. Халқымызға рахметімді айтамын, осынша бізге көмектесіп жатқан. Әлхамдулилла, әлхамдулилла.
akşalı emez, tağı başka nelemen de kümek beret. Bir kısı mı ne? Zatta ya. Bir kısı bir sizler bir spalni hadiye etti. Bir kısı mı ne? Jağan gaz plita. Солат көрсеңіздер болады иншалла. Ашыңыздар көрсін. Аллах тағала өмірлеріңіз бұдан былай тәтті болсын. Аллахтан біз шифа сұрамадамыз. Оны да Аллах тағала қабыл етіп, шифасын беріп, Құдай қаласа кәдімгідей өзіңізді жұмысыңызға қатынап, жас шәкірттеріне қарылып шығарасыз деген ойдамыз, үміттеміз Аллахтан үмітіміз үлкен. Namaz olarak inşallah cazılıp getirip baldarınız toylarına kiri nasip etsin. Bizde kört duran kameranın altındağı bağırlarımıza ülken ağızımız aytarız. Ülken sizlerden sebeplerimiz ben osunday bağırımız üylü boğuşatır. Soktan bu yerinde tek kana bu kısının kuanışı emez. Bärimizin kuanışımız. Sonra da bizi kört duran kişilerin de kuanışı. Ülken onlar da kütüp otur o kalay boladı iken netice deyiz ya. Сондықтан бұл жеңіс нәтижелі, жақсы, берекелі болды деген үміттеміз. Бәріңіздер мектепте, дүниеуи ілімде де, Құдай қаласа діни ілімде де қолға аласыздар деген үміттеміз. Ә, балдар, қыздар, Құдай қаласа. Әке шешені жүзіңіз жерге қаратпайтын жігіттер болыңыздар, қыздар болыңыздар. Алла разы болсын сіздерден. Алла тағала мұбарак еткен болсын. Сізді кезінде Құран оқығаныңыздың себебінен Алла тағала осындай қарияларды, имамдарды, басқаларды, жақсы жігіттерді қызметке шығып қойды. Ол Алланың сізге берген тағметіне. Ол біздің неміз емес. Сондықтан Алла тағала сізге разы болсын. Құтты болсын. Амин. Құтты болсын. Аллаһу акбар. Көп нәрсе айтқым келіп тұр деп. Иншалла Құдай қаласа. Тоқтатайық. Мен тоқтатып алмадым. Аллах сізге сабыр берсін, иншалла. Осы шүкір қорына сіздерге Алла разы болсын. Қанша қызмет етіп біз үшін атсаңыз, бізді үйлі жайлы болсын деп қанша көмектескендеріңізге Алла разы болсын сіздерге. Халқыма рахметімді айтамын, бізді үйлі жайлы қылған. Құрметті бауырлар, өздеріңіз білесіздер, қазіргі таңда үй алу, үй ремонт істеу өте қиын нәрсе. Тіпті оны жету қиын десе де болады. Сол себепті міне бірақ қысқа уақыттың ішінде, бір аптаның ішінде осындай жетістікке жету бұл Аллаһтың қалауы. Бірінші болып Аллаһтың қалауы, қала берсе сіздердің көмегіңіз. Одан да бұл күшті болып кетуіне себебі Мақсат ағамыздың оқушылары, қаншама оқушылары қосылды. Туған туысқан, әпке, аға, інілері бәрі қосылып міне кішкентай уақыттың ішінде сондай жетістікке жетіп отырмыз. Әуелім бір Аллах қалай берсе сіздердің баршаңыздан Аллах тағала разы болсын. Үлкен үлкен рахмет. Жәрдемге мұқтаж бауырларымызға өзіні шын көңілден беріп жатқан 5-10 теңгесімен осындай дәрежеге жетіп отырмыз. Аллах тағала айтады, сенің алғаның емес, бергенің өзіңдікі дейді. Сол үшін беріп қалай қияметте өзімізге сол бергендеріміз пайда береді. Иншалла бәріміз тағы бір рет сіздерге үлкен рахметімізді айта отырып, және осындай сауап істерін басында тұруға бәрімізге Алла нәсіп етсін. Сіздерге тағы бір үлкен рахмет. Алла разы болсын.